Менің аты жөнім Абдрахманов Арайлы Оралова. Мен Ыбырай Алтынсарин атындағы мамандандырылған мектеп интернат физика пәнінің мұғалімімін. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы заттың тығыздығы, тығыздықтың өлшемдірлігі. Оқу мақсаттарымызды тоқталатын болсақ, тығыздықтың физикалық мағынасын түсіну, тығыздықтың формуласын есептеп шығаруда қолдану. Сабағымыздың тақырыбына көшпес бұрын, өздеріңіздің назарларыңызды екі түрлі экспериментке аударғым келіп отыр. Бірінші экспериментке назар аударсақ, бұл жерде көріп тұрғанымыздай үш түрлі куб берілген, денелер әртүрлі заттардан жасалған, яғни темірден, алюминий және ағаштан. Осы денелердің көлемдері бірдей, бірақ олардың массалары жайлы не айта аламыз? Олардың массаларын анықтау үшін біз оларды таразыға қоятын боламыз. Және біз білеміз, ең ауыр арасындағы темір, одан соң алюминий және ағаш. Осыған орай бізде ойымызға осындай сұрақ келеді. Неге ағаштың массасы темір мен алюминий кубтеріне жеңіл дейді? Осы сұраққа жауап бермес бұрын, біз осы эксперименті жасағанда бізге ойымызға ең бірінші болжам, осындай болжам келеді. Яғни әртүрлі заттардан жасалған денелердің көлемдері бірдей болғанымен, олардың массалары әртүрлі болады. Енді екінші экспериментке назар аударатын болсақ, екі түрлі цилиндр берілді. Көріп тұрғанымыздай, олар әртүрлі заттардан жасалған, массалары бірдей, яғни бір-бір килограмнан, бірақ олардың көлемдері әртүрлі. Бұл жерде көріп тұрғанымыздай, бірінші цилиндрдің көлемі екіншісінен үлкен. Яғни бұл жерде бізге қандай өзімізге болжам жасауға болады? Дегенде, бұл жерде біз әртүрлі заттардан жасалған дене бірдей массада көлемдері әртүрлі болады деген болжам ойымызға келеді. Яғни денелердің осы көлемдері бірдей болғанымен олардың массалары әртүрлі болады. Немесе керісінше олардың массалары бірдей болғанымен олардың көлемдері әртүрлі болады. Яғни ендеше денелердің бір өлшем көлеміне келетін массаларын білудің маңызы өте зор болып саналады. Бұдан заттың тағы да бір қасиетін сипаттайтын физикалық шамамен танысамыз. Яғни ол бізде заттың тығыздығы деп аталады. Тығыздық бізде заттың көлем бірлігіндегі массасына тең келетін физикалық шаманы айтады. Тығыздық бізде скаляр шама болып саналады. Себебі оның бағыты жоқ, бірақ сандық мәні бар. Тығыздық ро әрпінен белгіленеді. Тығыздықтың формуласы массаның көлемге қатынасы. Соған сәйкесінше оның өлшем бірлігі бізде килограмм бөлінген метр куб. Тығыздықты анықтау үшін біз ариометр құралын пайдаланамыз. Есеп шығарған кезінде бізге көбінесе мысалы есепте тығыздықты грамм сантиметр кубпен беруі мүмкін. Біз оны хабжға айналдыру арқылы біз оны килограмм бөлінген метр кубқа айналдырамыз. Ең қарапайым және оңай тәсілі бар, яғни осы жерде алдымызда сұлба тұрып, осылай жаттап алуға болады. Яғни 5 грамм сантиметр кубті килограмм метр кубқа айналдыру үшін біз оны мыңға көбейтеміз. Ал керісінше мысалы есептедік, килограмм бөлінген метр кубке беріліп, оны грамм сантиметр кубқа айналдыру керек болса, ең қарапайым тәсілі біз оны мыңға бөлеміз. Келесі ары қарай осы кез келген денені біз тығыздығын анықтамас бұрын біз оны өлшеп алуымыз керек. Оның өлшеулері бар, яғни массаны анықтау үшін біз таразыны пайдаланамыз. Алдарыңызда тұрғандай көріп тұрғандарыңызда электронды таразы, механикалық таразы бар және иінді таразы. Осы таразылар арқылы біз дененің массасын анықтаймыз. Келесі дененің көлемін анықтау үшін біз мензурканы пайдаланамыз. Яғни көріп тұрғанымызда екі мензуркамыз береді. Бізде бірінші бастапқы мензуркадағы сұйықтықтың көлемі беріліп тұр. Оны мысалы жазып алып, одан кейін өлшейтін денемізді салып, тағы да судың көлемін белгілеп, осы екі судың көлемдерін айырмасы бізге дененің көлемін береді. Және екінші қарапайым тәсілі ол бізде дененің ұзындығын, биіктігін, енін анықтау арқылы дененің көлемін анықтаймыз. Яғни дененің массасының көлемдерін өлшеу арқылы біз дененің тығыздығын есептей аламыз. Келесі, енді қарасақ, газ күйдегі сутектің тығыздығы 0,109 кг бөлінген метр кубқа тең.
Ал сұйық күйінде 69 килограмм бөлінген. Қатты күйінде болса 80 килограмм бөлінген. Сутек тығыздығының өзгеру себебі неде деп ойлайсыз? Көріп тұрғанымыздай, олардың үш күйде тығыздықтары әртүрлі болып тұр. Бұл сұраққа жауап беретін болсақ, біз көріп тұрғанымыздай алда дененің агрегаттық күйлеріне байланысты, яғни қатты, сұйық және газ тәрізді. Алдымызда көрсетіліп тұрған ол бізде H2O, яғни су молекуласын қарастырып отыр. Бірінші тәрізді мысалы бу, я су бу. Ол бізде оның тығыздығы 1590 килограмм метр кубқа тең. Егер сол суды біз сұйық күйінде қарастыратын болсақ, судың тығыздығы ол біз білеміз 1000 килограмм бөлінген метр кубқа. Ал егер оны қатты күйде қарастыратын болсақ, оның тығыздығы 900 килограмм бөлінген метр кубқа. Ары қарай даусым ақырын естіліп тұр ма сіздерге? Қатты қойып қойдым бірақ. Келесі ары қарай жалғастыратын болсақ, енді бірнеше мысалдарды қарастырып өтейік осыған сәйкес. Алдымызда көріп тұрғандай алтын және күмістен жасалған екі кубтың массалары берілді. Бірдей екенін көріп тұрмыз. Массалары бірдей. Олардың қайсының тығыздығы үлкен деген сұрақ еді. Бұл сұраққа жауап бермес бұрын бізде есімізге бірінші тығыздықтың формуласын есімізге түсіруіміз керек. Яғни ро тен м бөлінген в массаның көлемге қатынасы. Тығыздық бізде массаға тура пропорционал болғандықтан қазір. Енді естіліп тұр ма? Қараңыз тұршы. Дауысым естіліп тұр ма? Өзгерді ма? Жалғастыра берейін бе, менде барлығы қосылып тұр, бірақ сіздерге білмем, барлығы жерде 100% көтеріліп тұр, сіздерге неге естілмей тұрғаны. Ал осылай естіліп тұр ма? Айтып жүріңіздерші. Жалғастыра берейін, иә? Вот. Тек мені. Жақсы. Аха. Ары қарай онда жалғастыра берейік. Осылай мүмкін микрофонды жақынырақ ұстасам естілер. Ал енді ары қарай қарастырсақ, бізде мына жерде сұрақ тұрды, иә, алтын мен күмістен жасалған екі кубтар алдымызда, массалары бірдей, тек олардың тығыздығы қайсының үлкен деген сұрақ бізде туындады.
бізге естімізге формуланы түретін болсақ, бізде тығыздық массаға тура пропорционал, ал көлемге кері пропорционал. Е? Яғни бізде массамыз артқан сайын тығыздық та арта түседі. Ал көлемі керісінше, мысалы, көлемі үлкен болған сайын оның тығыздығы азаяды. Сондықтан біз суретте көріп тұрғанымыздай, қайсының тығыздығы үлкен деп, яғни көлемі кішілік болған сайын оның тығыздырақ болады деп. Е? Сонда алтыннан жасалған кубтың тығыздығы үлкен деген жауап келеміз. Келесі сұраққа қарасақ, денелердің жаңағы алдымызда екі цилиндр берілген және олардың массалары бір тоннаға тең. Қай дененің тығыздығы көп дейді? Дәл жаңағыдай, егер формуланы есімізге түсірсек, біз мына жерде көріп тұрмыз, массалары бірдей, сондықтан біз көлеммен жұмыс істейміз. Яғни көлемі көп болған сайын оның тығыздығы азаяды. Яғни екінші дененің тығыздығы көбірек болып саналады. Келесі сайтқа қарасақ, бізде екі дене берілген, көлемдері бірдей, олар тек массалары әртүрлі. Біреуі 20 грамм болатын болса, екіншісі бізде 40 грамм деп көрсетілді. Тығыздыққа тоқталатын болсақ, бізде екінші дененің тығыздығы көбірек, себебі ол бізде массасы да көп. 40 грамм, 20 граммға қараған. Енді ары қарай осы тығыздыққа қатысты есептерге тоқталатын болсақ. Бірінші есепке назар аударайық, ол жерде Сэм өзіне сорпа пісірмекші болыпты, бірақ ол сорпа емес, жасыл түсті быламық пісіріпті. Сэм сорпаның дәмін көруге қорқыпты. Ол үшін бізге жаңағы сорпаның көлемі беріліп тұр, 0,1 метр, массасы 1 килограмм және 300 граммға тең. Бізге сорпаның тығыздығын анықтау керек. Берілгенін жазып алсақ, бізде берілгенін бұл жерде біз ХБЖ-ға халықаралық бірліктер жүйесіне айналдырамыз. Яғни 1 килограмм 300 грамм ол бізде 1,3 килограмм болады. Формуласына келетін болсақ, ро тең М бөлінген В. Және сәйкесінше 1,3-ті 0,1-нан 1-ге бөлетін болсақ, 1300 килограмм метр кубқа тең. Яғни Сэмнің сорпасының тығыздығы 1300 килограмм бөлінген метр кубқа тең. Келесі есепке назар аударатын болсақ, біздің алдымызда бөлме тұр. Бөлменің өлшемдері берілген, яғни оның ұзындығы 12 метр, ені 4,5 және биіктігі 2,5 метрге тең. Егер осы бөлмедегі ауа тығыздығы 1,3 килограмм бөлінген метр кубқа тең болатын болса, осы бөлмені толықтырған ауаның массасын анықтауымыз керек. Жаңағыдай берілгенін жазып аламыз, яғни бізге берілгені тығыздығы, ұзындығы, ені және биіктігі, және бізге бөлмедегі ауаның массасын анықтау керек. Халықаралық бірліктер жүйесіне айналдыру керек емес, сондықтан бірден формуласына көшеміз. Жаңа бөлменің көлемін анықтау үшін ұзындығы, ені және биіктігін бір-біріне көбейтеміз, массаны анықтау үшін тығыздықты көлемге көбейтеміз. Яғни бізде осы бөлменің ауаның массасы 175,5 килограммға тең болды. Сабағымыздың соңында бізде рефлексия жасалынады, яғни осы тығыздықтың түсінігін, өлшем бірлігін, белгіленуінің формуласын білемін дегенде плюс қойып, егер түсінбеген жағдайда минус қойып, сұрақ туындайтын болса, онда сұрақ белгісінің жанына жазылады. Екінші бізде есеп шығаруда формуласын пайдалана алу, яғни біз есептерді қарастырып шықтық. Және өлшем бірліктерін ХБЖ-ға халықаралық бірліктер жүйесіне аудара алады деген. Ол біз жаңағы килограмм бөлінген метр куб, грамм сантиметр кубқа айналдыру жайлы айттық. Сұрақтарыңыз бар ма маған? Сабағымызға қатысты, заттың тығыздығына қатысты сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз болмаса, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.